Қызылордада қазақ күресінен сыр барысы анықталды. Алтын белбеу облыстық сайысының түйе балуандар бәсекесінде 12 оғлан сынға түсті. Бағы мен бабы қатар шапқан бұл додада Еламан Ерғалиев жеңіске жетіп сыр барысы атанды. Ал Мақсат Исағабылов екінші орынды еленді. Осылайша қос балуан республикалық Қазақстан барысы турнирінің ақтық сайысына жолдамалып отыр. Енді Мақсат досымыз екеміз Қазақстан барысының финалына жолдамалдық. Бұйырсақ, Сырелінің үмітін ақтауға бүкіл күшімізді саламыз. Екінші мәрте Қазақстан барысы болуға, яғни екінші финалға кездесуге құдай қаласа, соған ат салса, мықты дайындықта барамыз деп ойлаймын.